Биыл Шымкенттің республикалық маңызы бар қала мәртебесіне ие болғанына 4 жыл толды. Қала күні мерекесіне мегаполисте танымал өнер жұлдыздарының қатысуымен «Шарықтай бер, Шым қалам» атты ауқымды гала-концерт өтті. Кеште өнер саласында жүрген бірқатар белгілі әншілер өнер көрсетіп, қала тұрғындарына ерекше көңіл күй сыйлады. Сондай-ақ шара соңында ұйымдастырылған мерекелік отшашу көңілді кештің көркін қыздыра түсті. Еліміздің 3-ші мегаполис саналатын Шымкент бұл күндері көптеген жетістіктерге жетіп отыр. Мәселен, оңтүстіктегі алып шаһар 2020 жылы ТМД мемлекеттерінің мәдени астанасы атанғаны белгілі. Ал мұндай мәртебеге ие болу үшін қаланың экономикалық мүмкіндігімен қатар мәдени нысандары, тазалығы мен өмір сүруге қолайлылығы секілді бірнеше шарттар есепке алынады. Аталған шарттардың негізіне сәйкес келіп, ерекше құрметке ие болған шаһардың келбеті бүгінгі қала күнінде айрықша түске боялды. Шараға жиналған мәдениет өкілдері мен қала тұрғындары әуезді әндерді қосыла шырқап, Шымкентке деген ерекше ықыластарын жеткізді. Міне, Шым шаһарымыз туған күні баршамызға құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Негізінде осы жергілікті әншілердің барлығымен құралып жатқан осы концертті көріп, шынды айтсам, өзім көңілім тойып қалды, шынды айтсам. Себебі әрине, әр өнер адамы өзінің туған жеріне деген ыстық ықыласын, біздің қолымыздан келетіні ән өзіміздің өнерімізбен жерлестерімізді қуанту, соларға қуаныш сыйлау. Қала тұрғындарын қала күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Арттағы жылдарға қарағанда бұндай мерекенің 2 жылдан бері көп аңсап қалған белгілі болып тұр. Дегенмен биылғы жыл өте керемет жыл болып басталып, керемет жыл болып жалғасып жатыр. Мерекелі, берекелі, халықтың да көңіл күйі тамаша. Мамыражай әдемі күннің куәсі болып отырмыз. Өйткені біздің қаламыздың мерекесі, қаламыздың туған күні. Қаламыз өсіп, өніп, дамып, жарқырап, жайнап келе жатыр. Бізді қуантады. Жалпы Шымкент қаласы енді білетіні бар, білмейтіні бар өзімнің туған қалам. Осы жерде туып өскем, мектепті осы қалада бітірдім. Музыкалық колледжді де осы Шым қалада бітірген болатын. Және де кәсіби сахнадағы менің алғашқы қадамдарым осы Шымкент қаласында басталған болатын. Менің туған қалам, кіндігімнің қаны тамған қала. Сондықтан да менің қаламның кез келген мерекесі мен үшін үлкен қуаныш, үлкен той. Сондықтан да той құтты болсын, қуаныштарыңыз ұзағынан болсын. Тек қана біздің қаламыз ғана емес, бүкіл қазақ жері, қазақ елі аман болсын, құрметті ағайын. Айта кетсек, қала күніне орай Шымкентте 20-ға жуық мәдени іс-шара ұйымдастырылған болатын. Ал «Шарықтай бер, Шым қала» жобасы қалада өткен бағдарламалардың қорытынды кеші ретінде қолға алынған. Гала-концертте Қазақстан эстрадасының жұлдыздары, жігіттер тобы, Заттыбек Көпбосынұлы, Қайрат Нұртас, Мажан Арпбаева, Жұбаныш Шексенұлы, Медеу Арынбаев, Бауыржан Исаев, Назима сынды бірқатар өнер майталмандары ән шырқап, жаңаша көңіл күй сыйлады. Ал бағдарлама жүргізушілері ретінде тізгінді Ләйлә Сұлтанқызы, Ғазизхан Шекербеков, Нұрсұлтан Құрман мен Айгерім Қалаубаева қолдарын алды. Негізі енді біраз уақыт болды ғой пандемиядан кейін үлкен алаңдарда концерттердің өтуіне рұқсат та берілген жоқ. Есіме түсіп отыр, 17-18 жылдары Open Air деген болатын ашық аспан астында осындай концерттерді алғаш трендке енгізген, шынын айтқанда ұлттық арнадағы премия үлкен-үлкен концерттерді басқасында болған адам ретінде айтайын. Мұндай кештер жастарға керек. Себебі бұл өздері билей де алады, өздерін көрсете де алады, сүйікті әншілерін көре алады. Бір қандай да бір энергетика алмасып, менің ойымша адамның көңілін көтереді. Қаланың көркейгені мен үшін де өте маңызды. Менің мамамның әпкелері, сіңлілері осында тұрады, бөлелерім, әкем жақтан туыстар тұрады. Сондықтан әрине қала көркейіп, халық саны өскен сайын экономикалық жағынан да, қаржы жағынан да, әл-ауқат жағынан да өсе бергенін қалаймын. Ең бір фишкасы, ерекшелігі бұл жерде сахнада өнер көрсететін өнерпаздардың барлығы осы шырайлы Шым қаладан шыққан Шымкенттің тумалары. Эстрадада ойып тұрып орын алатын әнші, аға әпкелеріміз, іні қарындастарымыз бар. Шымкенттіктерді миллиондық қала деп жатырмыз. Республикада ең жас мегаполис, әкімі де жас. Сондықтан жас келсе іске дейді. Жас болса да әйтеуір шағын және орта бизнес, өндіріс көрсеткіштері бойынша аймақта көш басында тұр. Сол бетінен таймасын, халқының әл-ауқаты, абыройы арта берсін, бай қуатты болсын. Ауқымды шараға келген қала әкімі Мұрат Әйтенов 3-ші мегаполис жеткен жетістіктермен бөлісті. Солардың бірі ретінде бірнеше күн бұрын Қазақстан Республикасының чемпионаты Премьер Лигасы ойынында Тараз футбол құрамасымен сынға түскен Ордабасы футбол клубының жеңісін қала күніне үлкен тарту болғанын жеткізді. Осы тұста шаһар басшысы жеңімпаздарды құттықтап, қала абыройын асқақтатқан аяқ топшыларға алғысын білдірді. Құрметті жерлестер,
Мына біздің 2200 тарихы бар. Бір жұралдың мегаполис атын берген қала күнімен баршаңызды құттықтаймын. Ордабасы командасы мына 1 сағат алдын үлкен жеңісте дерби ойында, оңтүстік дербиінде Тараз командасын жеңіп жеңіске жетті. Ордабасы құттықтаймыз. Бүгін күнде ерекшелігі бар басқа өңірлерге қараған. Сомен бай Шымкент. Өйткені бәрі Шымкентке келгісі келгенде сол. Туризмде бәрі қазіргі кезде. Қонақ жайылмен, өзінің сәрекетімен, қонағың қасында жүріп, бізді қазақта бар ғой, Құдай Құдайдай деп. Сондай болған. Біз бұл шараға тек қана концертпен тоқталған жоқпыз. Бұл жердегі спорт бағыты да бар. Бүгін күнде мәдениет бағыты да бар. Ең бірінші біз мына аулаларда спортпен мынандай спорттық нелерді ұйымдастырдық. Футбол, ар дұрыс алаң деген. Бұл ең біріншісі қаланы біріктіру, қаланы сүйіп жақсы көру. Сол шараға арналған. Айта кететін жайт, оңтүстік төрінде өткен гала концерттің ерекшелігі. Мұнда өнер көрсеткен әнші, бишілердің барлығы дерлік. Осы өңірдің тумалары. Әуезді әннен шашу шашқан өнерпаздар барынша шымкенттіктерге жоғары көңіл күй сыйлауға тырысты. Ал көптен бері өтпеген мұндай ауқымды шараны көруге келген жұрттың қарасы қалың. Сондықтан да қала тұрғындарының бүгінгі көңіл күйі айрықша. Концерт өте керемет өтіп жатыр жалпы. Осы организаторларға үлкен алғыс білдіремін. Мұндарға деген құттықтауым өзіміздің қаламызды таза ұстайық, өзіміздің қаламызды бірге танытайық. Еліміздің ең мықты қалаларының бірі болуына өз үлесімізді қоса берейік. Бүгінгі ойындастырып жатқан іс-шаралар өте керемет, жоғары деңгейде өтіп жатыр. Шымкент қаласы тұрғындарының бәріне ұнап жатыр деген ойдамын. Және де бұл күні менің ағам туылған Камалов Мұрат Асанұлы туған күндері жалпы осы 19 маусым тек жақсы күндердің султаны деп есептеймін. Шымкент қаласының мейрамы құтты болсын. Керемет кеш болып жатыр. Жалпы барлық тұрғындарды, қала тұрғындарын, қала қонақтарын құттықтаймыз. Концерт өте керемет өтіп жатыр. Әншілердің барлығы өте керемет дайындықпен келген. Және де Шымкент халқы мерекені жақсы сезініп жатыр. Барша шымкенттіктерді қала күнімен құттықтаймыз. Мына қала күніне арналған мерекелік іс-шаралар өте керемет өтуде. Өз кезегінде өнер майталмандары да Шымқалаға деген ерекше ықыластарын жеткізді. Себебі 2200 жылдық тарихы бар қала бұл күндері алуан түске боялып, жаңаша кейіпке еніп отыр. Осы тұста Қазақстан эстрада жұлдыздары тұрғындарды қала күнімен құттықтап, шаһардың көркеюі жоғары екенін атап өтті. Жайлы Шымкент, Шымқала Шымкентке келіп, шалқып толқып жүрміз. Мына 4-ші күні болды. ТМД елдерінің мәдени астанасы, орталығы болып жатыр. Сондай үлкен лауазымға ие болды шіркет. Одан бері көркейіп жатыр, шырайланып кетті шіркет. Ал ақырғы жылдары үлкен мегаполис. Ол миллионнан баяғы асып кеткен білеміз. Сонда да енді бірақ ресми түрде үлкен ұлы кең байтақ еліміздің ең ауқымды қаласы, ең беделді қаласы болды. Іштей сезінбейді ме сезім жүрдік, бірақ енді ресми түрде сондай марапатқа, сондай деңгейге көтерілгені ол нұр үстіне нұр. Ләйім отбасыларыңызға амандық, береке бірлік, қаламыз гүлдене берсін, бүкіл қазақ елі гүлденсін. Мамыражай күндер келеді, келе берсін деген біледі, құтты болсын, шын жүректен құттықтаймын. Дорогой мой любимый Шымкент, я поздравляю вас с днем города. Желаю нам процветания, мирного неба над головой. И будьте все здоровы и счастливы. С уважением и любовью на зима. Шымкенттен халықтың барлығы біледі. Біз жігіттер тобы осы Шымкент қаласында құрылып, Шымкент қаласында үлкен конкурстарға қатыстық. Елге таныла білдік, Аллаға шүкір. Соның үлкен бір куәсі Шымкент қаласы. Мына араб мемлекеттеріне де барсаңыздар өте жақсы біледі Шымкент. Өйткені бұл жақтан өте көптеген ғалымдар шыққан. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Алла береке берсін. Еліміз шарқырай берсін. Шарықтай берсін. Қаламыз көркейе берсін. Мереке құтты болсын ағайындар. Биыл Шымкентте қала күні 3-ші рет тойланып отыр. Ірі көлемде өткен биылғы мега жобаның соңы мерекелік от шашуға ұласып, қала аспаны түрлі түске боялды. Осы тұста айта кетсек, қала күніне арналған гала концерттің толық нұсқасын Айғақ қоғамдық телеарнасынан көре аласыздар. Нұрғанат Жарылқап, Ғалымжан Ерназар, Нұрберік Тұрғын, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасы.